Сәлеметсіздер ме? Қал жағдайларыңыз қалай? Бүгін осындай шие мен өріктен компот жабамыз. Мына өрік қатты болғандықтан варенье жаппай осылай компот жабайын деп шештім. Мына сыртындағы қараларын және тәшектерін осылай барлығын алып тазалап алдым. Міндетті түрде өрік пен жыласты жақсылап жуу керек алдын ала. Барлығын ашып тазалап болдым. Алдын ала банкілерді жақсылап жуып аламыз. Содан соң өрік пен жыласымызды аз мөлшерде салып шығамыз. Жыласым кішкене қалып кеткендіктен осылай алмадан 2 банк шығардым. Енді 3 литрлік банкеге осы бакалмен бір бакал құмшекер салып шығамыз барлығына. Енді таразымен әрқайсысын өлшеп отырмай, осындай бір ыдыспен салған дұрыс. Ал 2 литр банкеге осылай толтырмай салдым. Ең алдымен үлкен ыдысымызға су қайнатып қоямыз. Сол қайнаған суымызға осылай банкының крышкасын салып қоямыз. Содан соң қайнап тұрған суымызды аламыз да банкілерге құйып шығамыз. Міндетті түрде су қайнап тұру қажет. Мен газдың астын өшірген жоқпын. Әлі де қайнап тұр. Сөйтіп қайнап, сақырлап қайнап тұрған суды құю керек. Мінекей барлығына құйып шығамыз. Содан соң бірінші құйған банкімізді бастаймыз да осылай бір шетке қарай айналдырамыз. Мінекей көрдіңіздер ме? Ауасы араларында қалған шығып жатыр. 2 шетке қарай емес, осылай бір шетке қарай айналдырамыз банкыны. Сол кезде араларындағы ауалар шығады. Ерінбей осылай бірінші тұрған банкіден бастап айналдырып, ауасын шығарып, содан кейін барып крышкасын жабамыз. Осылай айналдырып болғаннан кейін жаңағы крышкамызды алып, закрывашкамен жабуға кірісеміз. Енді бастап жатқан қыз-келіншектер болса, варенье банк жабуды соларға арналады. Банкыны жауып болғаннан кейін осылай төңкереміз де, осы жағына дұрыстап көңіл бөлеміз. Осылай қолымызбен ұстап көреміз. Егер де құрғақ болса, демек банкымыз дұрыс жабылған. Ал егер кішкене сулау болса, демек крышка дұрыс жабылмаған. Содан соң осылай кішкене құмшекері ерігенше айналдырып шығамыз. Мінекей компотымыз дайын болды. Ешқандай суды екінші рет қайнатқан жоқпын. Сол бір қайнаған сумен бірден жаптым. Бастысы ішіне салған заттарыңыз дұрыстап жуылған болсын, және де өрік алма салатын болсаңыздар, ұрылмаған талдан терілген болса болғаны. Қалауларыңызша лимон немесе апельсин тілінділерін салсаңыздар болады, және де жалбыз лимонник жапырақтарында салсаңыздар болады, әркім өзінің қалауы. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.